Жақсы көру не деген керемет ең. Қарағаны біреудің жебеге тең. Бейқам бара жатқан боп, ал ішімнен кімдер қалай қарайды, елеп өтем. Өмір сүру үшін де біреулердің сені жақсы көруі керек екен. Көп айтса да сөз емес, жаттанды бұл. Жақсы көру дегенің жатқан ғұмыр. Сөніп бара жатқанға жан беретін бұл сезімге қиындау шақтар түңіл. Сен ақысыз аялар жандар үшін тірлігіңнің бәрін де тастап жүгір. Өмірің таңдай болса арайланған. Қатыгез қараулыққа жолаймадым. Біреуді жақсы көрген қандай жақсы. Нұрланып кетеді екен бар айналаң. Жақсы көру, жақсы көру. Не деген керемет ең. Өмірді сезінуге, қуанып көзілуге, адамға жақсы көру керек екен.